Армысыздар, қадырменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей ойлантайым бағдарламасы. Қадырменді ағайын, неге кем білмейм, бүгін кәдімгідей көңілім тамаша, өзімнен өзім риясыз күлкім келе береді. Бәлкім оған бүгінгі біздің ойлантайым бағдарламасының қонақтары себепкері болар. Оны алдағы уақытта біле жататын боламыз. Олай болса, құрметті халайық, ойланатын уақыт келді. Өткені эфирде ойлантайым бағдарламасы біз бастаймыз. Қадырменді көрермен, олай болса, назарларыңызда ойлантайым бағдарламасы. Ендеше бүгінгі біздің сайыста сынға кім түседі деген сұрақ туындап отса, сол сұрақтың жауабын назарларыңызға ұсынамын. Олай болса, қарсы алыңыздар бүгінгі сайыста сынға түсетін. Өздерінің айтуы бойынша, қазіргі таңдағы әзіл әлемінің саңлақтары, Көпен атамыздан кейінгі қалатын жалғыз тұяқтары, Нұржан Тукамен кезінде тірескен, Тұрсынбек Қабатовпен күрескен, сондай ақ біздің Жүсіп ағамызбен кеште пастаяны шай ішкен кереметті жігіттер, солардың алғашқылар командасы Реал Мадрид. Қарсы алыңыздар. Елжан Халиулин және Серғазы Жанебек Реал Мадрид командасы. Бұл жігіттерде Гранд Орал жайдарман тобының резиденттері. Республикалық байқаулардан сүрінбей өтіп, Батыс Қазақстан облысының намысын қорғап жүрген арландар. Кезінде аулада доп теуіп жүрген балғындар уақыт өте келе республикаға танымал жайдарманшылар боламыз деп мүлдем ойламаған. Дегенмен де күні-түні ұйықтамай, жанұяларын сирек көріп, демалуларына уақыт болмаса да, нәтижелеріне еш өкінген емес. Ендеше қарсы алыңыздар Елжан Халиулин және Серғазы Жанебек Реал Мадрид командасы. Ал Реал Мадридтіктер, Елжан, Серғазы, жалпы көңіл-күйлеріңіз қалай, мінекі кеш естіп атымыз жақында командаларыңыз футболдан жеңіпті, жеңістеріңіз құтты болсын. Жалпы көңіл-күй қалай? Көңіл-күй керемет, достай, бағдарламаға шақырғандарыңызға рахмет көптен көп. Көңіл-күй өте керемет, бүгін жеңіске жетеміз деген ойдамыз. Бәрекелді, бәрекелді. Енді мына Реал Мадрид деп дегенмен де көрермендерімізге түсіндіре кетейік, не себепті командаларыңыздың атын Реал Мадрид деп қойдыңыздар? Осы жақында ғана өзіміздің Реал Мадрид командасына жанкүйер болатынбыз, командамызбен. Жақында ғана Ювентус командасымен ойнаған болатын, сол ойынның алдында айтқан болатынбыз осы бағдарламаға. Егер де Реал Мадрид үлкен есеппен жеңетін болса, команданың атына Реал Мадрид деп қояйық деп. Сол командамыз бізді жерге қалдырған жоқ, отты, сондықтан да команданың атын Реал Мадрид деп қойып отырмын. Мен кіршем. Бәрекелді, бәрекелді. Жалпы енді қазір теледидардан сол Реал Мадридте ойнап атқан аяқ допшылар сіздерді көріп кәдімгі мақтан қуанып қалдылар. Кристиан, сәлем, сәлем жолдағы болады, иә, кішкене. Марсел кішкене заманда. Кристиан бауырым, через тебя салғаның молодец. Бәрекелді. Енді бүгінгі ойында да, жауапты да өзін арғы жағына лақтырып береді деген ойдамыз. Әбізді. Жалпы енді біздің ойлантайым бағдарламасында мына жеңіске жету үшін адам баласының бойында екі қасиет керек. Ол біріншісі логика, екіншісі жылдамдық. Сіздің команда кім қайсысына жауап береді? Ортақ па әлде бөлек-бөлек па? Мен логика, мен не. Екеу мен. Серғазы жайғасында қонады. Ол тупой десең. Серғазы жайғасында. Терісе жауап беремін просто. Давай там екеуміз бірігіп қой. Бәрекелді. Олай болса, іске сәт. Рахмет. Ендеше қадірменді көрермен, мінекей жақында ғана жеңіске жеткен Реал Мадридтің бүгінгі ойлантайымдағы қарсыластары кімдер? Өте қызықты команда. Қарсы алыңыздар. Мачо энд Батан. Бекжан Садықов және Арсен Нух Мачо и Батан командасы. Өте қызықты өнерлі жігіттер, жан жақты. Кезінде Бекжан мен Арсен негізінен мал дәрігері болуды армандаған. Алайда сол ауылдың дархан даласында жүріп, бойларында әзілге деген қабілеттері барын біліп, кейіннен жайдарман әлеміне қадам басқан. Соның арқасында олар қазірдің өзінде елге танылып, өз өнерлерін паш етуде. Ендеше қарсы алыңыздар, Бекжан Садықов және Арсен Нух Мачо и Батан командасы. Ау, Мачо және Батан. Бекжан, Арсен, жалпы кім Мачо, кім Батан деп сұрағым келді мен деген. Но Мачо мен Батан. Кім Мачо, кім Батан? Мына кісі Мачо, мен Батан болам. Сіздер ол киноны мүлдем қарамаған сияқтысыздар ғой. Сол мағынасын түсінбеген сияқтысыздар ғой. Яғни шузи дейді ғой, шузи. Өздері. Жалпы енді мына командаларыңыздың аты Мачо и Батан. Осындай команданың атын қойып бүгінгі кештегі жалпы ойындағы көңіл күйлеріңіз, жалпы ынталарыңыз қандай, қандай деңгейде, қандай мақсатпен келіп отырсыздар? Айттың. Реалды сол ұту үшін келдік, Реалды. Реалды жеңген командалар қазір
Реал енді қарсыластырамыз. Сіз үшін бәрі бір тілеп отқан ба Реал Мадрид жеңімпазы деп тұрсың. Ювентустың дипалылар бәрі бізге сеніп отыр. Особенно глорлар бізге сеніп отыр, Реалды жек көретіндер. Бізде жаңа айттыңыз ғой, логика мен жылдамдық керек дейді. Мен лог, но ика, но жылдам, мен андықпын ғой. Сонда бәрі ортақтасы арабасы. Иә, ортақтасы, иә. Салат дегенге сала берген сіздер бәрі. Иә, винегрет қой біздер. Бәрі шығып отыр. Дегенмен де сізге сондай сұрақ. Мачо и Батан деп команданың атын неге олай қойды? Біздер аса қайтып кетті. Біздер дейтін кино жанрын екеуміз киноға көп мән береміз, киноны қарағанды ұнатамыз. Сол бүгінгі бағдарламаға сәйкес болу үшін Мачо и Батан деп қойып отырғанымыз. Киноны жақсы көремін. Бәрекелді. Жалпы енді бұл бағдарламада менен басқа матчы болмау еді дегенмен де бірнеге қатысып келіп отыр екен. Іске сәт, қош келдіңіз. Рахмет. Екеуміз де батам бола қояйық онда сіз. Бәрекелді. Сіз наныңызды жемей ақ қояйық. Ендеше, құрметті көрермен, назарларыңызда болған Реал Мадрид және де Мачо и Батан командасы, солардың сайыстарын бүгін бірге тамашалайық. Алдарыңызда бірінші раунд. Жігіттер, жігіттер. Логикаларыңызды кәдімгідей бойға жинаңыздар. Бірінші раундтың ережесімен таныстыра кетейін. Өздеріңіз көргендеріңіздей бірінші раундтың атауы ортақ сәйкестікті тап дейді. Яғни қазір біз сіздердің назарларыңызға үш суреттен береміз. Үш сурет. Сіздердің мақсаттарыңыз сол үш суреттің ортақ не айтқысы келгенін табу. Ол зат есім, сын есім, етістік кез келген нәрсе болуы мүмкін. Бірінші дайын болсақ, кеттік бірінші тапсырма. Бірінші болып басқан Реал Мадрид командасы. Ал? Жауап? Бұл жерде жауап беретін Елжан. Ал Елжан жауап береді. Бұл жер, бұл суретте көрсетілген бойынша бұл дискі. Диск. Неге олай ойлайсыз? Себебі машинаның дөңгелегін асты дискі, мына майтпонның ішіндегі дискі, және мына спортшы лақтырып отқан дискі. Яғни үш суреттің ортақ айтысы келіп тұрған дискі. Қате. Ендеше қабылдаймыз. Қате деп Арсен мына жақтан көре алмай отыр. Дұрыс, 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 дұрыс. Бұл диск. Бір апай қанжығаларыңызда. Кеттік. Келесі тапсырма. Ал бірінші болып басқан қарсылас Мачо и Батан командасы. Так, мен білмеймін неге. Ал жауап, жауап. Жылдамдыққа жауап беретін кісі ғой. Так, жауап. Мына жақта екеуінде де не ол сары не бар, үш суретте де сары не бар. Үш суретте де сары түс бар дейсіз. Иә, үш сары түс. Қайық кеспей тұр қайық менде. Сары. Сонда жауап керек, жауап керек маған. Жауап. Білмейтін соң бастан. Бекжан Арсен, бір. Так, так. Екі, үш, төрт, жауап жоқ, бес. Жауап жоқ, қарсылас команда. Қарсылас команда. Біздің бір ақылды солай. Бір ақылды солай. Бизнестен қарсы мен ақылдасып алыңыздар. Үш сурет берілген. Үш суреттің ортақ сәйкестігі. Ал көрейік та жауап бер. Жауап беретін Елжан. Елжан. Менің ойымша бұл үш суретте ақша деп ойлаймын. Ақша деп ойлайсыз. Неге? Үшіншісі келіспейді ғой ақша. Үшіншісі демалыс жоқ қарашы. Жоқ, мынау ақша мен ақша. Мынандайға отыру ақша ғой. Сонда жауап. Жауап ақша деп отырмын. Жауап ақша дейді. Ақша қабылдаймыз. Кетемін ақша болсын. Ендеше бұл жауап дұрыс емес әрине. Әрине дұрыс емес. Қарсылас команда. Ойланайық, ойланайық кішкене, ойланайық. Мына бірінші суреттегі нәрсе не? Ал? Терминал. Жоқ, титулға жауап берудің қажеті жоқ бұл жерде. Егер дұрыс жауап білсеңіз. Терминал, дұрыс. Терминал. Қалай аталады бұл терминал? Киви. Енді араратып ойланыңыздар. Тетікті бас жауап береміз. Тетікті кім бірінші басады, сол ұпайды дұрыс жауап берсе қанжығаларына басады. Ал, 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 ал. Так, бізде жауап. Ал, Мачо и Батан. Нақты жауап жоқ, бірақ бізде киви деген киви. Мына жақта бізде не шықты тұр? Жейтін продукт па, тамақ па, киви шықты тұр. Банан. Мынау банан. Мына ақшамен келістіре алмай түрік ақша деген не ғой? Фруктовый бизнес. Ақша терек қой, терек қой. Неде ағаштан жасалмай ма ақша? Ағаштан ба? Иә. Мәс. Сонда сонда жауап керек пе? Жауап керек. Қайып откен. Жауап керек. Жауап банан мен бірдеңе, короче, терек, короче, біздікі. Терек. Киви мен продукт, өсімдік, короче, продукт шығаратын. Жоқ, өздеріңіз не айтып тұрғандарыңыз, өздеріңіз түсінбей тұрған сияқты. Жоқ, түсініп тұр, түсініп тұр. Жоқ, маған нақты жауап беріңіз. Е, ойым жеткізе алмай тұр қой. Бір жауап керек маған. Бұл нелер сонда?
Бұл не ол? Бір, екі, фрукт. Үш. Фрукт. Фрукт. Қазақша қалай? Жеміс. Жеміс жедек. Фрукт дейсіздер. Банан. Соң жауаптарыңыз ба? Не. Пока соңғы. Қабылдаймыз жеміс жедек. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бұл жеміс жедек. Ал көп ақшаны не деп айтады? Лимон. Лимон деп айтады. Мінекей киви, банан және лимон. Бәрекелді, бәрекелді дегенде бір жауапты тапты. Есеп теңесті бірде бір жарты сөндіреміз. Кеттік келесі тапсырма. Келесі тапсырмадағы. Ал бір жауап бастан бізде. Мынау салат стаканшы тұрған складка, этаж тоже былай этаж. Капуста, бүкіл жемшедектер не ғой, общий несі, ортақ несі. Слой, слой дейді, оның не дейді, қабат. Қабат. Қабат, да, қабат, слой, слойоный. Пияз сияқты, пияз тоже слойоный. Соңғы жауаптарыңыз ба? Қабат. Қабат. Көп. Көп қабат қой. Мейтеш. Қабат. Соңғы жауаптарыңыз. Да. Қабылдайын. Дұрыс, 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 дұрыс. Сушіне. Әй, Бекжанның логикасы. Әдімді ойаным жатыр. Кеттік, келесі тапсырма. Реал Мадрид жеңіл ватсындар, жеңіл ватсындар. Ал, бірінші ол пасқан. Кептіру. Кептіру дейді. Ай, бәрі. Неге? Ну, суға фруктыр, кепкен алма, мұнау киім жайғанда кебет, фенмен шаш сол мағынады. Қабылдайым, қабылдайым. Дұрыс, дұрыс, кептіру, кептіру. Ана, бәрі шулау отыр ода. Не деген логика бұны? Бүгін халықтың барлық, бүгін стадион істерге овация шапалап отыр ғой, мынандай логика. Мұны ақты қасында кәм жұғып бет отыстыр ғой, Реал Мадридтің қасында. Кетті қалып. Келесі тапсырма. Ал, бір жол басқан Реал Мадрид команды. Жауап. Жауап, жауап. Ал, жауап. Жауап. Қазір. Дебу, көтеру. Жауап жоқ болса, баспандыр жігіттер. Жауап керек, жауап керек. Ек кере санай ойек. Бір екі. Жауап керек, жауап керек. Біздің ойымызша бұл... Адам дүше. Үшінді адам бар. Бұл жерде сен ойла бер, мен алаңда тұрамын. Так, бірінші. Ештеңе істеген жоқ. Тиу бар, пи-тиу жатыр. Ол жерде аяқ бар, бәшпейлер бар. Ойлан отсың ба да? Мен үшін келмедім. Екіншісінде мұна жігіт көтеріп атыр, мысалы. Оның да бәшпей бар деп ойлайды. Мұна отқан жігіттің бәшпей көрінбей тұр. Сонда ортақ сәйкестік бәшпей. Жоқ, бәшпей болмайды. Сонда не? Не отыр ортақ? Бірінші танымайтын осында. Мен ойымша, біздің бұл жерде жауап техника деп ойлаймын. Техника деп ойлаймын. Техника. Өйткені кеуіп жатқанда техника, көтеріп жатқан техника, ұстап отқанда техника. Сырға, сен өзің өтірік алда-балда өзің ойланып таптың байты жауабын. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Техника, бұл техника. Бұл техника. Бекжан, түсіндіңіз бе? Біздің техника. Бұл техника. Мінекей, құрметті көрермендер, осымен біздің бірінші раунд өз мәресіне жетті. Бұл раундта кереметтей тартысты ойын болды, алайда бір ұпаймен алға шыққан Мачо и Батан командасына бір қошымен шапалап қой. Ал құрметті көрермен, ендеше тартысты ойын әрмен қарай өз жалғасын табады. Назарларыңызда екінші раунд. Ал, құрметті жігіттер, көңілге қалай? Жеңіп көтті бастерді, кәңі? Жеңіп көтті, жеңіп көтті, жеңіп көтті бастерді? Бұрыштайым, бұрыштайым, бұрыштайым. Ал, олай болса, екінші раундтың ережесімен таныстыра кетейін. Қазір сіздер назарларыңызға атақты әдебиет тұлғаларының кезінде жазып кеткен сөздері беріледі. Екі жолдан. Сіздердің мақсаттарыңыз бай, ондағы жолдағы сөздер бір-бірімен орындарымен ауысқан. Сендер мақсаттарының сөздерді орындарына дұрыс қойып, дұрыс жауап, яғни дұрыс туындыны ортаға салу. Түсінікті ғой? Дайынсыңдар ма? Yeah. Реал Мадрид? Дайынсыңдар ма? Мачо и Батан? Да, әрине. Олай болса, let's go, кеттік бірінші тапсырма. Everybody. Ал, бірінші болып басқан бізде Реал Мадрид командасы. Ал? Жаңбыр жаумаса жер жетім, басшысы болмаса ел жетім. Жаңбыр жаумаса жер жетім, басшысы болмаса ел жетім дейді. Оқыдыңыз ба не бұны? Иә, кезінде оқыдым. Дұрыс көрініп тұр. Біздің ойлантайында бірден көрінеді. Дұрыс, дұрыс. Алғашқы ұпай өздеріңізде. Кеттік жалғастырамыз. Келесі тапсырма. Мас. Бір, бірінші ол басқан. Құрайсың ол. Кереметтей біздің Мачо және де Батан командасы. Ал. Ал, басқаннан кейін бірден жауап беру керек. Құрастырып жаңа. Бірден жауап беру керек. Бірден бассың, бітті бір жауап беру керек болды. Ал.
Дүниенің. Ал, ал. Дүниенің ағында. Ағында, қарасында аласын қабылдап, туда арасын. Етпейсің де? Аласын. Аспас бөл. Ал, уақыт азы. Аласын мұң етпей қабылдап. Мұң етпейсің де қабылдап. Жоқ, мұң етпейсің де ең соңда бат. Дүниенің ағында, қарасында аласын мұң қабыл. Біз жауап берген болады. Екі рет қателесті. Төрт, бес, ал, жауаптарыңыз? Дүниенің ағында қарасында қабылдап мұң етпейсіңді аласың. Короче, біз жауап берек, қате. Өкінші көрі, дұрыс емес. Ал, қарсыз команда жауабын көрек. Дүниенің ағында қарасында мұң етпей қабылдап аласыңда. Мұң етпей деген жоқ қо? Мұң етпей деген жоқ қо? Етпейсіңді. Дұрыс емес, дұрыс емес, дұрыс ап жын жақтарын ұстап қараңыз. Дұрыс емес. Бірақ күшті қатысыздар. Тек бір-екі сөзінің оларын ауыстыр жүрдіңдер. Маған бірі Арсеннің айтқаны бар. Арсеннің айтқаны тыңдама, Бекжан оңғы дұрыс болған жоқ айтқан. Арсеннің айтқаны жаңа дұрыс болған жоқ мүлдем. Дүниенің ағында қарасында... Дүниенің ағында қарасында мұң етпейсінде қабылдап аласын. Жоқ, біз жауап берік. Қабыр айталып көрек. Дүниенің ағында... Дүниенің ағында қарасында мұң етпейсінде қабылдап аласында. Мұң етпейсін қабылдап аласында. Дұрыс. Дүниенің ағында қарасында мұң етпейсін қабылдап аласында деген кереметті. Кезіндегі біздің Мұқығали Мақатаевтың жасып өткен сөздері. Ал кеттік ау. Келесі тапсырма есеп бірде бір. Бір жоп басқа Реал Мадрид командасы жауап. Ал, жауап. Санайсың үміт қып көңіліңе, менен медеу қарайсың үміт қып көңіліңе. Не деген жағып басқа қадың өзі? Дейді де үндемей қалды. Ал, біз жауап берік. Ал, жауап беріндер. Бұл жаңа шайған әзірлік болған. Да, жаңа әзірлік. Ал, жауаптарыңызды өрейді. Мұң көтпейсін қабылда баласын бәрі. Бір, екі. Санайсың үміт қып. Менен үміт көңіліңе қарайсың. Мен жауап беріші. Көңіліңе үміт қып қарайсың. Медеу, көңіліңе медеу үміт қып қарайсың. Менен медеу санайсың. Бәрі келді. Үшбес. Үміт құп. Қарсылас команды. Үміт құп менен қарайсың. Медеу көңіліңді санайсың. Көңіліңе санайсың. Айлы, көңіліңе медеу санайсың. Қайттан қайталап. Үміт құп менен қарайсың. Менен үміт құп қарайсың. Медеу көңіліңе санайсың. Жоқ, Бейжан, сен тұнамаша сен ұзына қайттан қайталап. Үміт құп менен қарайсың, медеу көңіліңе санайсың. Көңілің медеу, медеу көңіліңе санайсың, көңіліңе медеу санайсың. Дұрыс. Үміт құп менен қарайсың, көңіліңе медеу санайсың деген. Бұны кім жазған білесі кен бір? Ақын. Кім? Мұқағали Мақатаев. Жоқ, бұл деген Сұлтан Махмұт Торайғыровтың кезіне туған ел деп жазып өткен керемет туындысы. Бүл жүріңіздер. Кім келмей қалды Сұлтан Махмұт Торайғыров деген Сұлтан? Негіз біліп отырдың? Не, біліп отырдың іште. Ал кеттік, маған қалай білет кесіп, келесі тапсырма. Аспай. Мәсі. Ал, маған бірден табатты өлейм енді? Бас. Ал, тағы да біздің матч Ибатан командасы. Аттарына затта сай ол оқтан секілді бүгін қойында. Ал, жауап, бешін санайын. Бір, екі, үш, төрт. Оянған ба, асуас көміні міне. Оянған ба, әлде арман. Оянған ба, көлдің ма? Мә, көлдің ма деген жоқ. Нан де бүрін шық бір. Интернетке керек. Сонда жауап. Көңілдің нар жастығы ма? Әлде арман, оянған арман ба? Не айдам білейін, дұрыс емес. Қарсылас команды, жауап. Қарсылас команды, жауап. Көңілдің жастығы... Көңілдің, біз көлдің. Көлдің жастығы.
бір затты сұрап тұрды. Мұндағы басты сөз не? Ал, қарсылас команда, Реал Мадрид. Нар көңілдің жастығы ма? Көлдің деген? А, нар көңілдің жастығы оянған ба, әлде арман ма? Нар ма, әлде көңілдің? Нар көңілдің жастығы ма, әлде арман ба? Әлде арман. Оянған деген сөз ғой. Әлде оянған арман. Сонда қалай? Нар көңілдің жастығы ма, әлде арман ба? Әлде оянған арман ба? Әлде оянған арман ма? Дұрыс, дұрыс. Нар көңілдің жастығы ма, әлде оянған арман ба? Жоқ, барлығында орындармен ауысқан, одан қарауы жоқ. Бұл Мұхтар Шаханов. Мұхтар Шаханов. Шаханов. Біле отыстар ма? Е, біле отыстар. Көріп тұр, біле отыстар. Күшті. Қандай еді бұл туының аты? Не ғой, не. Қалай? Қазір айтам. Бір әріптен бастады. Бірінші екі, үш, төрт әріп қалай еді? Сұлулықты. Е, сұлулықтың. Е, сен сұлулық сезінеп. Ал есеп. Екі де екі. Тағы да екі де екі болды есеп. Екінші раундты кім жеңіске жететін қазір соңғы тапсырма шешетін болады. Кеттік. Бұл енді қиын тапсырма шыны керек. Нөлден кезінде оқымаған, көрмеген сөздеріңіз де бар шығар. Біздің ойлантайын бағдарламасының негізгі мақсаты сода. Түйіп тас, түйіп тас қабағын тұр қыз. Төңірегіне сап барық. Джонни Лаханта из Тамара Локка. Это рычныш. Ручек мен қағаз керек еді, дәптер мен қағаз. Бірақ кішкен жақындай түстіңіздер. Жауап берейік. Ал қарсылас команда Реал Мадрид. Тас қабағын түйіп. Тас қабақ деген жоқ. Тас қабақ деген бар. Тас бар ма? Тас қабағын тұр. Тас қабағын түйіп тұр. Тас қабағын түйіп сап. Сап бірақ көңіліне қыз. Жоқ, дұрыс емес. Мағынасына қарайды. Мағынасына қарайды. Сіздердегі анау құрылыс білмейтін құрылысшылар сияқты тас тас үстіне қойып отырсыздар. Жол салып алдыңдар, із салып алдыңдар. Содан кейін барып тұрып қарайсыздар. Қабағын түйіп. Жауап берейік. Ал тас қабағын түйіп. Күз тұр сап бірақ төңірегіне. Қыз ғой, қыз, қыз жар, қыз жар. Дұрыс емес, дұрыс емес. Бәсе қыз деген келмейді. Дұрыс емес. Ал қарсылас команда жауап бар ма? Қас қабағын түйіп. Қарсылас команда жауап бар ма? Жоқ, жоқ, қас ойланып қас қабағын. Қап біріншісін айтып тұр мен сізге дұрысын. Қабағын түйіп. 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 Қабағын, қабағын тұрып түйіп төңірегіне, төңірегіне құс сап барық. Қалай түсіндіңіз? Қабағын, бола ма? Ал. Қабағын түйіп тұр, қабағын түйіп сап тұр құс барық сап төңірегіне. Жоқ, ол дұрыс емес. Өкінішке орай. Ол былай екен. Қабағын түйіп тұр. Қабағын түйіп құс, тас, тұр. Төңірегіне парық сап. Мен жауап берші. Келді. Рахмет. Өкінішке орай бұл сұрақтың жауабын ешкім таба алмады. Ал олай болса, құрметті көрермендер, осымен біздің екінші раундта өз мәресіне жетті. Алайда екінші раунд мінекей бүгін тең-бетең аяқталды. Есеп әзірге 1-0. Біз жалғастырамыз. Ал ендеше құрметті көрермендер, ойлантайын бағдарламасы енді-енді қызу үстінде. Олай болса одан әрі қыздырайық. Назарларыңызда үшінші раунд. Ал құрметті жігіттер, Реал Мадрид пен Матчатан. Қиындау енді. Сіздікі өте қиындау. Енді үшінші раунд аталымы мақал мәтел сайысы. Қаз назарларыңызға үш суреттен береміз. Сіздер мақсаттарыңыз сол үш сурет арқылы
махал немесе мәтел құрастыру. Түсінікті ғой. Бар ма? Суретте бар махал. Бар. Ойдан шығару болмайды. Все. Сондай деп. Суреттегі нәрсені тек дұрыс айқындай білсеңіздер, махал мәтел бірдей шығады. Біз өзіміз шығарып жүреміз ғой. Түсінікті ғой. Мен байқадым жаңа құстақтарынан. Кеттік, бірінші махал немесе мәтел. А, бірінші басқан. Еңбек етсең емерсің. Еңбек етсең емерсің. Е, дұрыс емес, дұрыс емес. Соңғы жауаптарыңыз ба? Е, мында жұмыс жасап отыр, мында не істеп, мына сосканы істеп тұр ғой. Енді эфирге болар, болар деген бар ғой. Еңбек етсең емерсің. Дұрыс. Еңбек етсең емерсің дейді. Бірінші ұпай матчы батаңғамасында. Реал Мадрид қалайсыздар? Көңіл күй қалай? Ну, үлгере алмады реакциясы. Ал, кеттік жалғастырамыз. Келесі. Бақау немесе мәтел? Білім. Бірінші ол басқан бізде матчы батан. Ал батан жауап берсін, батан жауап берсін. Матчы батан. Ал матчы сіз жауап бересіз ба? Немесе батан сізге жауап беру болады. Ал? Білім қандай деп ойлайды? Есеп білімнің шыңы. Есеп білімнің шыңы. Есеп бас деген басқа ма? Ойлаған жоқ қой. Ей, шаржер. Дұрыс емес. Қарсылас. Өмірде бар ма бас сондай мақал? Енді болады. Қарсылас. Команда енді дұрыс есеп деп жаңағыда айтты. Дұрыс мақалдың негізі түркі мағынасы сонда. Так. Қарсылас команда жоқ. Есеп деген оқыған жеңіске жетеді деген мағына. Сіңдер айтып қойдың да? Қашас команда жауап береді. Қаз-қаз, ойланып алайық. Ал, 5 кесе санайын. 1. Есеп, қой, есеп. 2, 3, 4. Ана, бар мақал ма? 5. Ал? Жоқ деген мақал десейші. Оқу инемен құдық қазғандай. Ине қайда, брат? Құдық қайда. Оқу карандашпен де, біріншіне де карандаш бар ғой. Ештеңе соқпайды деп білген мақал айтып отыр ғой. Есеп. Жоқ, дұрыс емес. Құдықпен. Ал ойланайық. Бірінші сурет дұрыс, есеп дұрыс таптыңыздар. Екінші сурет не істеп жатыр? Екінші сурет есеп. Жоқ, оқыған жеңіске есеп, оқыған тоқыған жеңіске жетеді. Ей, жаңа бірдеңе айттың ғой сен есеп. Мұтып қалып тұрмын соны аузым жазып кетті ғой. Ойдан шығарып отырмын ше. Аузыңызда авария болып отыр ғой. Калькулятормен істегенде жоқ, шот қой, сөйтіп қалды ғой. Ал, жауап жоқ. Ойландыр. Бірінші сурет есеп. Екінші сурет не істеп жатыр? Оқып отыр. Оқып отқан адам не істейді оқығаннан? Ойланады деп ше. Жоқ, оқыған не істейді адам? Қарайды. Не үшін оқиды? Ізденеді. Жоқ, не үшін оқиды мысалы? Білімді болу үшін. Білімді болу үшін. Бірдеңе жетістікке жету үшін. Яғни білімді болу үшін, білу үшін. Есеп білу үшін кубок керек. Сонда мақал? Мына мақалды білмейтін болып тұрмыз ғой біз қазір. Сонда мақал? Есеп білу үшін. На, кубок ненің белгісі? Есеп білу жеңіс. Есеп білу жеңіс дейді. Енді мағынасын тауып тұрсыздар. Қабылдаймын. Есеп білген ұтылмас деген мақал. Осы жерде білген жеңіс деп. Қарсы білмейтін мақалдар ғой. Мағынасын айтсаңыздар болады. Қарсы сіздерде мағынасын айтып алып, мен қабылдауға болам болады. Кеттік. Жақсыдыңыз. Есеп бірде бір. Келесі. Ал кеттік. А, бірінші болып басқан Реал Мадрид командасы жауап. Жауап. Қалай жағдай? Жауап. Мен жауап беремін. Басқаның бірден жауап беремін. Мен жауап беремін айтшы. Ал жауап. Сен асықпа айтшы. Мағынасын айту жоқ. Айтпайды. Ал, білесіздер ғой. Көпті. Біліммен ине жазғандай. Көп аспан. Келтірші көп аспан. Сварщик. Көптің қолы аспанда. Жоқ. Жауап бере қояйықшы. 1. Жоқ. 2. 3. 4. 5. Жауап. Жауап. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Әйтеуір барма қалғай. Барма қалғай әйтеуір. Дұрыс емес, алқасы болмады. Көпке қол созба, көкке қол соз деген. Бар ғой сондай мақал. Бар ма, брат? Көпке қол созба, көкке қол соз. Көкке қол соз. Адамнан сұрама, Құдайдан сұра деген бар. Сол мақал ғой, негізі сондай мақал. Мына мақал болмасам, кетемін Оксана бәрін айтам. Сондай мақал бар, бірақ біздегі суреттегі ол мақал емес. Бірақ жап жақын тұрсыздар.
Ол жаң, тіпті жаң, қарсылас командаларыңыз айтып көйтті, бірақ шытасып көрді өзі. Дөрмін, қолымыз сақтың басқарасын. Көк деген сөз дұрыс айттыңдар. Көк? Көк деген сөз дұрыс айттыңдар. Бұрын сөретте не бейнеленген? Адамдар. Қандай адамдар? Орыстар. Жоқ, бұл жерде ұлтқа ешқандай қатысы жоқ. Қандай адамдар мысалы? Мынандай адамдар не дейді, не өте өтеді? Жұмыс. Жоқ, мысалы. Үлкен жұмыла. Жоқ, енді. Жоқ, біткен әрсе не дейді, мысалы, мұна тұрған не дейді? Не, ұжым. Ұжым. Ол жауапқа бал берілмейді. Жарай-жарай. Жоқ, ұжым бес. Мұна, мысалы, халқтың... Тобыр. Талпауай. Жұмыла көтерген жүнгілдің жұсы. Маға басты не деп айттың сен? Толпа. Достар, қалай? Достар, достар, жүрсін айында. Жүрсін айтыста ғо. Не? Жұмыла көтерген біз көп. Досы көпті жау алмайды. Жоқ. Деген мақал білем әйтеу. Көп пен көп қолсысы... Мен басым білем. Жүзірет уалек масалым еді. Жоқ, қалай? Кезістер амайтын. Қасыз қаман жауап бересін жіп, пашалсын. Көп, дұрыс, көп. Еген сөретті не? Көп, қол... Көпке қолсыз ба, көпке қолсыз, көрші, бұл дей. Негізі сол ойғы, бірақ көпке қолсызсан... Емен бір айтшын үшті ашы. Айтшын. Өзім берсен. Ал. Рәм отықым. Көпті көрген көк. Жоқ. Гүлдір. Көп қолда, көп саусақ бұл. Көп саусақта көк саусақ бұл. Көп қолда аспанда жұлдызды сақты көп саусақ бұл. Жоқ, бұл сөз. Үште бір көп тірнәп бұл. Қалай жігіттер мұны? Оңай, оңай, өте оңай. Қол. Көп. Сосын қол. Сосын жерде көк. Көп. Көп қол көкке жеткізі. Тек бас жоп береміз. Сіз новыйден шығарады кез. Көп қол көкке жеткізеді. Көп қол? Көпке жеткізеді. Мағанасы бар ол айтшы. Мағанасы бар, дұрыс-дұрыс таптың. Көптің қолы көпке жетеді. Дұрыс-дұрыс, бәрі келді. Ал, кеттік жалғастырамыз. Келесі... Мақал ару. Мақал. Ал. Апрель май. Ал, ал, ойланайық, ойланайық. Ал. Мезгілді. Есеп екі де бір. Мезгілді алса күн кездері. Есеп екі де бір. Мачуи Батангаман шейін көәтір. Қарамды шейш, тек суреттегі нәрселер атасаңдар шығат. Ал, Реал Мадрид. Сәуір болмай, тәуір болмай. Сәуір болмай, тәуір болмай. Дұрыс қа? Дұрыс емес. Дұрыс емес, дұрыс емес. Мезгіл тұр, мезгіл, мезгіл. Дұрыс емес. Қарандар, суретке қарандар, суретке. Мезгіл Күн бату. Күшін сөретті не? Найзағай. Сонда мақал? Күн найзағай. Сәуір. Арымда да бар. Күнмен түні қосылса бірдеге ол. Ау, ау, ау. Так. Мачи батан. Қалай? Өлен оны асып бөй. Ойын не сермейтін. Примерін түсініп тұрым қандай мақал екен. Ау. Сол мен. Оператор басыма кіресіз бе монтажмен? Ау. Мен ойым жинақты ойыншы кеміз. Өкінішке орай. Өкінішке орай жауап жоқ қа, ойлан оланыз. Тұрыс дүзеш, ойым жинақты ойыншы. Тәуір ұлмайды деген точно оныз. Тәуір ұлмайды жоқ. Жоқ. Келмейді. Бірақ... Басы қысайын. Бар, я. Мағынасы. Я, көктемнің алғашқы жауыны деген жақты бір мақал. Көктем келсе, жер Ол деген. Не айтып кеттің ауыл? Окей, Google-ды, және политик. Ау, ойланай. Сәуір, күн, сосын, найзағай. Сонда, мақал, деген мақал. Қан өкішті. Окей, бейті. Сәуір, күні, найзағай. Ол деген мақал ұмайды ойын, да? Жоқ, ол күшті. Несі бар, логическе. Қалай бе айттың? Сәуір, күні, найзағай. Тек соны кішкен мәдениетті түрі айтады. Сәуір күні найзағай. От, мать. Жақ, сөздерім. Сәуір күні жауын, жауын мен бұл, жауын сияқты бөлдің.
жауын. Сәуір болған тәуір... Жоқ, сәуір күні... Ал, күм күсім. Сәуір күні жауынды. Болса деген сөз бар ішінде. Сәуір күні, сәуір болса жауын болады. Мағына. Мағына, сізді қалай дөткіз. Сәуір күні... Болса, нормальный. Болмасын, сәуір болса... Сәуір күні болса... Найзағай түні болар. Сәуір күні болса, найзағай түні болар. Новый мақал бар, кеше көрдім болдан. Неткен мақал? Жоқ. Сізден алды дедіңіздер? Сәуір болса... Сәуір болса... Жауын болар. Жауын болады. Күн шықса... Таң атады. Сәуір болса жауын болады. Күн батса кеш болады. Сәуір болса жауын болады дейді. Күн батады. Сәуір болса, әлі... Сен маған қарама, үш сүретке қара. Қалпы күн батады. Сәуір болса... Екінші сүрет... Екінші сүрет не істейді, үш сүретке қара. Сәуір болса, күн суыйды. Сәуір болса, күн суыйды дейді. Соңғы жауаптарым ба? Да. Қабылдайым. Дұрыс емес. Сәуір болса, найзағай... Екінші сүрет не? Сәуір болса, ай түзелер. Сәуір болса күн теңеліп, күн батып, сәуір болса күн жауынды. Сәуір болса күн шығып, жаңбыр жауады, қызық қауарай болады баше, пайдайым. Жоқ, бүріңізді қабылдамайым, а бұл мақал мәтел, сәуір болса күн күркірейді. Мен сіздерге айтып тұрым, екінші сүретке, үшінші сүретке. Екінші сөретті күркірейді деген сөз табылмайсыздар. Әдебиеттен берген мұғалімдерін көріп отырсақ, кәдімгі жынданып отыр сіздерге. Кешіріңіз, қиын мында. Ол күні мен ауырып қалдым. Келесі мақал немесе мәтел. Қолымның жоғары көтеген. Бұлан-ай. Құлымның көпке өрмелегені жақсы. Құлымның көпке өрмелегені жақсы. Құлымның көпке өрмелегені жақсы. Мен анжақ команда кірсем болады. Құлымның кейін не болады? Тай. Сол сөзді пайдаланған жөн бар. Құлым, тай бол... Құлым... Қарсылас команды жоқ бесе. Қарсылас, давай. Тайдың... Тауға шыққаны... Кет қолған жоқ ба? Сен жақында ғанда шықсын әлі. Жақсы. Тайдың шабысы, науынан күтчес күсі. Құлын өспей ма? Кілең, мұнандай осындай сатирик, әзіл қойларым жиналсын осы. Кез келген вечерді бардақ қалады. Гитар бар ма, гитарым? Құлын тай болады, апрель деген май болады. Құлын тай болады, ержігі тысқалалазыз болады. Құлым тай болады? Дұрыс бізде, шалқаңдан қойтып болсын сен бігі жақ. Ойланық, тай, мұны бірінші сөрет тай. Екінші сөрет не істеп атыр? Өрмелеп атыр жоғарға. Өрмелеп атыр жоғарға. Тағы бас қалай қалай атау болады? Жоғар көкке көтеріліп атыр. Тағы да. Қиналып атыр. Тағы да. Биттеу. Жоқ, шаң, міну. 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 Тай міну жастан. Тайға міну. Үші сөретті не? Айт. Сен бар ол басын шығарып алып және бас жүріп сау бауырым. Тайға міну. Тайға міну керек өзді. Үші сөрет енді. Үші сөрет не бейелінген? Тайды, құлымды... Құлымды ең сөз жоқ, тай мінсе. Тайды мінсен, атқа мінсен, тай кезінде мін жақсы болады деген сияқты маған, тіпі үйреті үрге. Сол мағына сайып тұрмын? Жоқ па? Жоқ, қарсылас команды. Олег, вы не знаете? Тайға мінген... Мінген жақсы. Тайға мінген ба? Тайға міну ма? Ау, тайға мінген. Тайға мінген. Жаста айынан мін. Тайға мінген. Екі, үшін сөйтті не? Жас бала. Бала. Күтті кезден
Нормально вот. Тайга мінген бала. Таймас. Тайга мінген бала таймас дейді. Жо-жо, Артур оқымыш. Таймас, таймас емес. Бізде аты өт бар. Тайга мінген бала. Тайга мінген. Жоқ, жоқ. Қарсыз команда. Тайға мінген. Тайға мінген бала. Ер, бала емес. Жақсы бала деген деп көрінеді. Тайға мінген. Тайға мінген ер жігіт керемет. Тайға мінген ер жігіт керемет. Әне, пілмен түсіп тұр. Жоқ, дұрыс емес. Тайға міну жастайынан деген сияқты ғой. Тайға міну жастайынан. Жоқ, дұрыс емес. Кеде езі мініп алып деген деген. Жоқ, дұрыс емес. Неге? Бесі санайын. Бір. Екі. Үш. Төрт. Бес. Тайға міну тәрбиеден. Тайға міну тәрбиеден. Қарсыз қамы жауап бар ма? Жоқ, жауап жоқ. Асқа. Өкінішке орай, бұл Махаммад елінің жауабын ешкім таба алмады. Ал дұрыс. Тайға мінген, бөлек айттым есіңдерге, тайға мінген балаға жарасат болды. Мяч. Ешқандай қиындығы жоқ. Иә, иә. Тайға мінген балаға жарасат. Ал, бәрекелді, құрметті көрермен, мінекей өкінішке орай біздің үшінші раундта өз мәресіне жетті. Олай болса осы үшінші раундтың мәресінде жеңіске жеткен команда бұл кім? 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 Ой-ой-ой-ой. Кім? Бұл Мачо, енді атыңғы медицинің Батанчик. Батан. Ендіше, құрметті көрермен, баршаңыз білетіндей, қазіргі таңда назарларыңызда бүгінгі ойлантайын бағдарламасының шешуші сәті өткені кезекте төртінші раунд. Ал болса, жігіттер, Реал Мадрид, Манчо и Батан, қалай, көңілгелеріңіз қалай, бірінің бір. Кім ақылды екен командаларыңыздың ішінде? Мен ақылдым, бірақ мынау несі жылдамдығы құттай. Шамалау. Мынақты? Батан ақылы, сосын Манчо қасында ақыл болу. Манчо поддержка, иә. Ал бәрекелді. Олай болса, назарларында төртінші раунд, шешуші сәт. Есеп әзірге 2-0. Үш раундты қорытсып үшін. Бойткенде біз екі рет нече болды ғой? Бір раундта, бір раундта. Алғашқы күтілерге. Бізде тепе теңдік болды. Есеп 2-0. Бірақ әні қой сен. Ұрыспай тұрады. Төртінші раундтың өзінің ерекшелігі бар. Қазір біз сіздердің назарларыңызға мына жұлдызды атақты адамдардың көздерін береміз. Сол көздер арқылы сендер кім екендерін табуларың керек. Және де бұл төртінші раундтың ерекшелігі. Қазір есеп 2-0 ғой. Бірақ та бұл төртінші раундтағы әрбір жауап берілген дұрыс жауап бірден бір балл болып саналады. Яғни жеңіске кім жететінін тек қана төртінші раундта білетін боласыздар. Тек қазақстандықтар ма шетел бұл ішінде әлемдік деңгейде. Болды, болды. Барлығы да бар. Оның ішінде жазушы, оның ішінде әнші, оның ішінде күйші, оның ішінде саясаткер. Ең басты танымал адам. Түсінікті ғой. Мен бүгін сіздерге кәдімгідей мықты-мықты ұл адамдарды жинадық, көрейік енді. Ал олай болса, бірінші кім? Кеттік. Ал бірінші болып басқан бізде Реал Мадрид командасы жауап. Жауап? Кім сен? Жауап, жауап, деп басқан біз жауап керек. Ньютон? Кім? Ньютон. Ньютон дейді. Мінекей нағыз физика оқыған жігіттер Ньютон деп жауап беріп жатыр. Дұрыс емес. Чарльз Дарвин сияқты. Ал қарсылас команда жақсы түсіндіреміз. Қарсылас команда жауап бар ма? Чарльз Дарвин. Чарльз Дарвин. Жоқ, дұрыс емес. Химик. А, мынау қарсылас команда жауап береді. Жауап бар ма? Тетік басып тұр. Газ-газ. Қалайша бұны білмейсізді? Бұл кім екенін айтып жүрсеңіз. Өте танымал адам. Өте танымал адам. Кезінде оқулықта суреті болды. Иә, мен біліп отырмын, атын тұқылтып құтай. Сіздер жаңа шатастырып алдыңдар. Архимед. Сіздің дыбалды жауап береміз. Жауап. Архимед. Ержандар бар флейтін айтып отыр енді қайтсын сасқаннан. Жоқ, дұрыс емес. Бұл Архимед емес. Архимедтің мұндай фотосын қайдан табасың? Қазір. Ау, мынақ кәдімгідей бастар түтінде ойға кетіп қалған. Кім ғой? Кім? Сендердің достарың бар, аталары сондай кәдімгідей. Шетелдік аты бар сондай. Ал дейсіз. Естімей отырмын ғой, поддержка. Поддержка болды. Поддержка деп қалдық. Кім досыңыз? Кім? Мен айтамын білейін. Бізде дос көп просто. Дос көпті жауа алмайды.
сол мақал ма? Қазір 3-ші раунд емес, қазір 4-ші раунд. А, ойланай, ойланай. Кім атын білмейтін, анау, ана. Мен де прекрасно өтіп тұрмын бәрін. Боксыны кезінде. Бұл ғалым. Білем, білем, білем. Оқымысты. Е, а, айш. Басты кетірмеш. Жауап бар ма? Жауап бар ма? Бас. Боксының арқасында көп деген дүниелер ашылды. Иә, біліп тұр ғой дүниелерін. Диван алған. Ал. Кім? Бірінші әріпі А. А. Архимед. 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 Жауап. Кім? Шекіттің Архимед айтады негізі. Кім? Ей. Кім бұл? Бір. Екінші әріпі? Екі. Үш. Бұл білмейсің ғой енді. Төрт. Бес. Кім екі ғой? Архимед. Әбіш Кекілбек. Жұлдыз емес. Аристотель ма? Аристотель. Тілін жарып тұратын адам емес па? Аристотель дейді. А, мен айтып көрейін ба? Дұрыс емес, Аристотель емес. Қарсылас команда жауап береді. Тілін шығарып тұрады. Химик қой. Мен білемін. Тілін шығарып тұрады, Аристотель емес. Осы кісі тілін шығарып тұрады. Сол фотода. Апай, жауап берейікші, апай. Жауап бар ма? Қарсылас команда. Қарсылас команда жауап бар ма? Күт. Біз кейінгі жауап береміз жаңа. Ал, жауап бар ма? Бізде жауап бар. Есімінің бірінші аты. Бізде жауап бар. Қалай танымайсыңдар дейді. Есен, сұра алмайсыңдар. Танисыңдар. Мен біліп тұрмын. Біліп тұрсыңдар сендер. Тілдерің ұштанда тұр көріп тұрмын. Сен соны шығара алмай тұрсың. Ал? Тағыңды білесіңдер. Бізде жауап дайын ғой. Тағың бар. Ала ма, братан. Красавчик. Сен сыдырма давай. Помыздала. Қатырка. Бір. Ең керемет ведущий. Екі. Жауап бере ала ма? Үш. Біздікі дұрыс емес болса білмеймін мен ары қарай бару. Бес. Жауап. Авраам Линкольн. Авраам Линкольн. Оны істеймін. Жоқ, дұрыс емес. Бізде жауап аты адам басынан білмеймін, бірақ Эйнштейн сияқты. Эйнштейн. Аты кім? Атын білмеймін, Эйнштейн дейді ғой. Әскербек Эйнштейн. Атың кім? Архимед. Жоқ, Архимед емес. Эйнштейн дейді, бірақ. Альфред. Альфред Эйнштейн. Адольф Гитлер. Эйнштейн. Қабылдайын. Дұрыс. Эйнштейн. Альберт Эйнштейн. Альберт Эйнштейн. Қалай білмейсіздер бұл кісіні? Мен білемін. Кішкене современный жылдың. Ал, кеттік, ал, кеттік. Жалғастырамыз. Келесі танымал адам. Апашка. Ал, кім басады? Кім басады? Жылдамдықтарың қайда? Жылдамдықтарың қайда сендердің жігіттері, жігіттері? Жүлдіреу. Ал? Ал. Бұл кісіні танымау мүмкін емес. Бұл танымал адамды танымау мүмкін емес. Қазақстандағы. Қазақстанда. Тележүргізуші. Көздер айтып тұр ғой. Мен тележүргізуші. Білмеймін. Бізде жауап бар сияқты, короче. Ал сөйтіп тұрған жауап берейік. Қазақстан эстрадасының жарық жұлдызы Мадина Садуақасова, Мұрат қызы. Құмай. Мадина Садуақасова, Мұрат қызы. Сияқты ғой, короче. Қалай ол емес? Қалай ол емес? Ескі фотосы ғой, ескі фотосы сияқты. Кім, Мадина Садуақасова дедің ба? Дұрыс емес деген. Дұрыс емес е, оны айтып отыр. Айтты ғой, мен Мадина Садуақасова апашықта емес. Ал, қарсылас команда. Жүлде ұтты ма? Жүлде ұтты ма? Бізде ұтты ма? Жоқ, неде? Кім? Апа, Дана, бірдеңе ма? Бұл жігіт па? Жоқ. Сәуле. Мені сұрайды ба бұлар? Мені сұрайды. Мен сендерді сұрау керекпін, сендер мені емес. Ал. Хабар телеарнасының несі? Несі? Ха? Бұл әнші. Әнші? Ода. Ал. Мөлдір Әуелбекова дейміз. Мөлдір Әуелбекова дейді. Соңғы жауаптарым ба? Қабылдаймын. Дұрыс емес. Мөлдір Әуелбекова емес. Қарсылас команда жауап бар ма? Алтынай Жорабаева. Алтынай Жорабаева дейді. Бізде бар шығар. Мачи Батан. Дұрыс емес. Бізде бар. Дильназ Ахмадиева. Дильназ Ахмадиева. Жүр. Дильназ деген сөзді қалай айтады ішін? Дильназ Ахмадиева. Золотой, да? Е. Дұрыс емес. Ну, шар ма? Ал. Қалай танымайсыздар? Домбырамен де ән айтады. Эстрадта ән айтады. Ал, бір жол басқан. Бізде кім? Мачо и Батан командасы. Жауап? Саған емес қой ма? Жауап. Айнұр Тұрсынбаева. Айнұр Тұрсынбаева дейді. Жоқ. Дұрыс емес. Домбыра деген ең ең ғой. Қарсылас команда жауап бар ма? Сара Домбыра.
Саратовтан сводил отрок. Жоқ. Роза Альғожа. Роза Альғожа. Бізді бәрін айтамыз қазір. Жоқ, күшмес. Бұл кісіро кезінде басталып танымал болған адам. Жас кезінде... Мені, бізді бар. Айтуған. Мақпал жүнісі бар. Әрине, Мақпал жүнісі бар. Қалай ғана таптайынсыздар. Қалай ғана білмейінсіздар. Кетті, жалғастырамыз. Келесі әйгілі ұлытылға. Кетті. Мұна, кім о? Өлен ол. Ал, Мачи Батан. Кім? Мұстафа өстіркпелі бір спортсмен бұрып кезіндегі. Құрыс айттың о? Жоқ, жауапты айты көріп. Мен бір жауап қабылдың тұқаны. Қажымұқан біз бе? Қажымұқан да бол мүмкін, бірақ... Қажымұқан дейміз? Қажымұқан... Мұстафа өстірген емес пе? Жоқ, Мұстафа өстіркті қасы қалын. Қажымұқан дейміз? Жауап керек, жауап. Қажымұқан. Ай, Қажымұқан дейміз сау, мен Қажымұқан ауылда болдым, ауылда жаңатан. Қажымұқан. Қажымұқан дейміз па? Қамышқан. Жауап дұрыс, Қамышқан деп. Ал қасыңыз команда? Міржақып дулатып па? Міржақып дулатып. Жауап дұрыс. Ильяс Жансүгі. Үшкемпір. Жақсы. Жоқ, спортсмен ғой. Бұл күлкісін айтып шықты. Жоқ, дұрыс емес. Көрші қайрат. Дұрыс емес. Ойланайық, дұрыс ойландыр. Мен мына фотоны да көрдім. Бұл өте ескі фото. Мен де көрдім мына фотоны. Бұл ертеректе түсірілген фото. Өте ертеректе. Бұл кісі енді біздің қазақтың болуына, жалпы қазақтың өмір сүруіне аянбай еңбек еткен. Сонымен қатар қазақ әдебиетінде есімі алтын әріппен қалған адам. Спортсмен ба? Жоқ. Спортсмен деп ойлап отырмыз ба? Бұл кісінің атында біздің Оралымызда да бір үлкен бір мекеме аталған осы кісі атында. Ал жауап мекеме оқу орны емес қой. Жауап білмеймін мен де бір мекеме. Жауап. Жұбан Молдағалиев. Жұбан Молдағалиев деп Мачи Батан команда жауап берді. Жоқ, дұрыс емес. Қарсыз команда. Махамбет Бөтемісұлы. Оралдағы барлығы не отырсың ғой? Оралдағы зданияларды шеттен бастап кетіп. Махамбет Бөтемісұлының осындай фотосы бар деп білесіздер ма жалпы? Дұрыс емес. Ойланай. Қарсыз команда жауап бар ма? Қарсылас команда. Бұл кісілерді қазақ зиялылары деп айтып жүр. Мен айтып көрейінші. Қарсылас команда жауап берсін. Жауап бар ма? Жауап? Ахмет Байтұрсын. Ахмет Байтұрсын. Жоқ, бұның ачкей бар. Жоқ, дұрыс емес. Ал? Сәкен Сейфуллин деп ойлаймыз. Сәкен Сейфуллин дейді. Сәкен емес. Ол да дұрыс емес. Сәкен емес. Ал? Құттай мұрының көрсетесі. Бізде ондай мүмкіндік берілмейді ешқашан да. Тек қана көзден және ойлап табу керек ең бастысы. Біз оралдық ма? Айта алмайым. Тағы бір не болса бізге. Иә. Әлемдегі ең мықты жүргізуші ТНТ-ға бұйырса кетіп қалайын деп жатқан Ершат Қайсағалиевтен көмек болса. Көмек болса деп енді бұлай сұрағаннан соң қалай ғана қайда барады деп айттың жаңа? ТНТ-да. Қалай көмек бермейсің енді бұл жерде? Ершат. Бұл кісінің фотосы мынау қазіргі жастайында түсірілген фото. Жастайын кезінде. Өскелең келгенде бұл кісіде морт болған, сақал болған. Қазіргі таңда қаланың орталығында бір мекеме осы кісінің атында. Бәрін білесіздер енді оны. Ол жерде сендерде талайын квн-дерінде ұрған жер ол. Сендердің талайын барған жерлерің, бәрі көкеуірден оқығанда оларсыңдар сонда. Ал? Сонда бұл кім болуы мүмкін? Ал, жауап. Реал Мадрид, жауап. Бір-біріне сыбырлап күледі, неге атын көрді емесін. Ал, Бежан, Серғаз, жауап. Қазір біз күті ойлама. Қақпет сәбет жүрді. Ал, жауап керек еді. Қазақтың зиялы жандарының бірі қазақ әдебиетіне, қазақ тарихына сүбелі үлесін қалдырған, еңбегін қалдырған ұлы тұлғалардың бірі. Жорж Сексен ол емес қой.
Сергей, көмек болсын, қазіргі таңда бұл кісінің есімімен ұқсас бір танымал оралдық шоумен бар. Мұхтар Шақан. Жоқ, дұрыс емес. Қабылдам жауаптан бар, дұрыс емес. Бірақ ол қазір Ақтөбеде жүр. Жақан. Бізде. Жақанша Досмұхамбет. Әрине, Жақанша Досмұхамбетов. Қалайша, бұл кісіні білмейсіздер. Жақанша Досмұхамбетов. Ал, енді жалғастырамыз. Келесі танымал адамның көзі. Танымайды. Бас шоқ береміз, бас шоқ береміз. Бұл таным ба? Танысындар. Мұй көйін істіп тұсты. Үмі? Қарамын істіп. Ақсайдан шарам мен келгір. Иданды? Актер. Шаш. Ақпай бірін. Француз кейін ода тет. Дұрыс. Жан қалай? Тетті бас шоқ береміз. Ал? Жан бірден келдік, да? Жан-Клод Ван Дам? Жан Буль. Тупой образ дайын. Мильца ойын. Жандар Мандо? Жан Бельмандо ма? Білмеймін, солай сияқты аты. Мильца ойын, бірақ. Біз түсіп тұрқ қосын, я дейінші. Мильца ойын. Маған, есімі керек, есімі. Отырта жүрсі. Фамилиясы басы да әрға аяқталады. Ахмадиев, қамшы. Фамилиясы әрден аяқталады. Әрден басталып, әрға аяқталады. Француз актері. Білім, мильца ойын. Жоқ, сен басқан айтып тұрсың, ол емес. Жерар Депардье емес қода, ол емес қода. Тетікті бас жауап береміз. Жерар Депардье жоқ, ол емес. Просто не... Қарсыз команды? Қысын атым емес көзі. Аты төрт әрттен тұр. Фамилиясы бес әрттен тұр. Қайыптен мен үштен? Фамилиясының бірінші әрпі мен соңғы әрпі ры. Оған пульчидесіп бұтты бізде бұтты. Ал? Біржасын, біл өтсін сен. Сен біл өтсін. Көріптір көрсін. Не айттың елмей өткен түсін біл өтім, да? Ачиш. Сен біл өтсін. Ал? Нұрмахан Құлжан. Ойланай. Баландин деген бір кинода түсті. Өзі сондай баландин, шаш сары, ұзын. Вера. Әрдайын құрқақтың рөлін сондайтын. Қаз айтсам, өй деп шығасыздар қазырлар ғой. Білем ғой. Пьер Ришар емес ба? Тетікті басы жоқ береміз. Пьер Ришар емес ба? Кім? Пьер Ришар. Қалай емес ба? Ес, Пьер Ришар. Молодец. Білмейін бұл әксе кенді. Білмейін. Атты, тасты. Кеттік келесі ұлы танымал тұлғаның көзі. Мен. Енді бұны өлмесендер енді яқпақтың жеттер. Атыңа. Қамен тек бір сөз айтсам, бірден табыласыздар ғой бұл. Давай. Мен айтпайым ба? Тентіға барғыс кетің қағасы, ахек. Ну ладын деп айтын. Ол не атын. Ал. Жерей. Таныс ма? Көзіне аранды, көзіне тану керексіздер. Ал. Реал Мадрид командасы жауап. Ахмет Байтұрсын. Ахмет Байтұрсын. Жоқ дұрыс емес. Қыз ғой қыз. Екінші жауап беріңіз. Қыз бала. Бұл ару. Жоқ. Қарсыз команда. Жауап бар ма? Әнші. Шетелдің әншісі. Шетелдің әншісі мен. Можно мы? Жауап бар ма? Жоқ. Жауап жоқ. Қарсыз команда. Мәншүк Мәметова. Мәншүк Мәметова. Жоқ, мына шетелдің әншісі. Жауаптарыңыз ба? Иә. Қабылдаймыз. Дұрыс. Бұл Мәншүк Мәметова. Мына сурет, басқа сурет та? Қазақтың батыр қызы. Неге басқа сурет? Аняққа басқа сурет шығып қойды. Бір сурет. Жалпы екіп кеткен бе? Міне. Бізде барлығы шынайы. Аха, жарайды, сендік. Сыбайлас жемқорлыққа жол. Бәрекелді, құрметті достар, құрметті командалар, Реал Мадрид, енді Мачо Ибатан, ойынға қатысып алтын уақыттарыңыз бөлгендеріңізге рахмет. Жалпы қалай тапсырма, қиын болды ма? Қиын. Олай, телевизден қарағанда оңай болып көрінгенмен олай. Қиын жігіттер! Басында неге нелермен оңай болды, мақал мәтелге келген кезде, кейбір естімеген мақал мәтелдеріміз ол.
оны өзімізден көреміз. Ойдан шығады. Оқмандық деп кезінде. Кешірім сұраймыз, бұлай білмейін істеп атты. Дегенмен өте тартыс той болды, қиын. Тартыс той болды? Антракт. Қайтадан істі осы. Қарсыз команда не дейді екен? Бүкіл сұрақтар оп-оңай, біз білдік бәрін. Жауап бермедік. Біз балалар жеңсін деп көрейік деп не болатын. Қасқа бірінші рет жеңіп отыр өмірлерінде. Мысалы көрсін. Пьер Ришарды білмейді деп ойлап отырсыздар ма? Е, кеше Реал жеңді, нормально. Бәрекелді. Олай болса, құрметті көрермендер, бүгінгі осындай кереметтей тартысты ойында атсалысқан, дегенмен де соңында жеңімпаз аталған команданы таныстырайын. Олар кімдер десеңіздер, олар Macho and Batang командасына бір қошемет шапалақтарыңыз болса. Мен спа. Осы жеңісімді анам арнаймын. Қадірменді көрермен, мінекей осымен біздің бүгінгі кереметтей тартысты да қызықты ойлантайын бағдарламасы өз мәресіне жетті. Назарларыңызға сала кетейін, бүгін бізде ойлантайын бағдарламасына қатысқан Macho and Batang және де Реал Мадрид командасы. Осынау кереметтей өнерлі жігіттермен біз сіздермен келесі аптаға дейін жолыққанша аман сау болыңыздар деген тілегімізді білдіреміз. Келесі кездескенше. Кездескенше.